Сіздер мінекей қазір ойынның хайлайтлары, яғни өте қауіпті сәттерін сіздер назарларыңызға ұсынатын боламыз. Бірінші таймдағы мінекей тамаша кезекті бір шабуылды голға айналдырған болатын Бекеев Жанболат. Бұл жерде Никита Мондаровтың тамаша пасын голға айналдырған болатын. Ал мынау сол Бондаровтың екінші пасын 2-0-ге жеткізген, есепті еселеген Аманжолов Әділдің голы болатын. Одан кейін есеп өзгере қоймаған, тек екінші периодта Бейсенбаев Адил есеп 3-0-ге жеткізген. Сол уақытта ойынға қайта оралғандай болатын мұнайшылар, бірақ тек бір голмен ғана жауап қатып үлгерді. Одан кейін Васин Антонның шәкірттері қарсыласты оңдырмай жазалаған болатын. Мынау кезекті бір дубль жасаған сәті Бекеев Жанболаттың назарларыңызда. Иә, бұл жерде енді бір ойыншы жалғыз өзі бар есепті ашқан жоқ, барлығы керемет пас командалық ойын өрнегін көрсеткен болатын. Астаналық хоккейшілер Васин Антонның шәкірттері кейін қарай қайтқан Шырайбаны қайтадан қақпаға бағыттаған сәт. Иә, осылайша астаналық жергілікті команда өз көрермендерінің алдында көзайымға айналған болатын. Ал осы бір сәтте тамаша шабуыл ұйымдастырған, бірақ шайбаны қанша қақпаға лақтырғанмен гол көре қоймаған болатын. Оң қапталдан рас болу керек бұл жерде. Бүгінгі ойынның негізгі өте тамаша ойын өрнегімен көзге түскен сол үш нәтижелі пас берген Бондаров Никита болатын. Мінекей ойынның статистикасы сіздердің назарларыңызда. Қақпаға шайбаны бағыттау бойынша 56-12, бұл бірден белгілі. Енді есеп 6-1 болатындай көрініп тұр назарларыңызда. Бүгінгі ойында жергілікті Астана командасының хоккейшілері жеңіске жетті, есеп 6-1.